бүгін республикалық референдум күні әрбір қазақстандық тұтас ұлттың тағдырын айқындап тарихи таңдау жасайтын маңызды сәт еліміз бойынша бүгін 10 мыңнан астам референдум учаскелері таңғы сағат жетіде ашылып дауыс беру құқығына ие әрбір азамат таңдауларын жасауда бүгінгі саяси процестің мән маңыздылығынан бөлек аймақтың жетекші арнасы қызылорда телеарнасының жұмыс кестесі де ерекше екенін айта кеткіміз келеді жаңалықтар қызметінің 12 тікелей шығарылымын шығармашылық топ өзгеше форматта дайындап отыр яғни 12 екі тікелей эфир кезінде ақпараттар бүгінгі күннің оқиғалары репортаждар гаджеттердің көмегімен телевидение тілімен айтқанда скайп рюкзак птс яғни жылжымалы телевизиялық станс арқылы атқарылатын болады яғни бұрынғы қалып үрдіс емес дәл қазіргі сәтті назарларыңызға ұсынатын боламыз таңғы сағат жетіден бастап облыс бойынша аумақтық референдум комиссиясының баспасөз орталығы ашылып өз міндетіне кірісті бұқаралық ақпарат құралдары үшін құзырлы орган өкілдері әр сағат сайын дауыс берудің барысы жөнінде ақпарат беріп отыр әріптесім бекзат есқалиев орталықтан нақты ақпарат ұсыну үшін тікелей байланысқа шығып тұр бекзат қайырлы күн бүгінгі маңызды саяси оқиғаға облыстан қанша адам қатысады деп күтілуде рахмет талант сыр өңірінде 462685 сайлаушы бар яғни осынша азамат жалпыхалықтық науқанда дауыс беруге құқылы бұл аймақ тұрғындарының 55 бес пайызын құрайды олар 373 дауыс беру учаскесінде өз таңдауларын жасауда дауыс беру бюллетендері 1 пайыз резервпен азаматтардың тізіміне сәйкес дайындалды яғни төрт жүз алпыс жасалды маңызды науқанға вахталық әдіспен жұмыс істейтіндер ауруханада ем алып жатқан азаматтарда да олар үшін 28 уақытша дауыс беру орындары ұйымдастырылған сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандар үшін 29 инва такси жанарын суалған жандар үшін трафареттер сурдо аудармашысынды барлық жағдайлар жасалған уәкілетті органдар референдум заңнамасының барлық нормаларының мүлтіксіз сақталуын қамтамасыз етуде қазір менің жанымда облыс бойынша аумақтық референдум комиссиясының төраға ғалым баймырзаев тұр ғалым қонақбайұлы облыс көлемінде сайлау науқаны қалыпты басталды ма иә yeah, өзіңіз ә, бүгінгі 5-ші маусымға тағайындалған ә, республикалық референдумға 373 барлық учаске ә, референдумда толық қазір жұмыстарына кірісіп кетті енді ол жерде 2775 қазір комиссия референдуммен жұмыс жасауда енді қазіргі таңда ә, барлық учаскелерде қоғамдық өкілдер қоғамдық бірлестіктер өкілдері ө, толық қазір байқау жүргізуде және де біздің қызылорда облысы бойынша шетелдік байқаушылар жоқ рахмет қонақ қонақбайұлы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз ә, тағы бір айта кететін айрықша ақпарат аймақта күні бүгін кәмелеттік жасқа толып отырған жиырма жас бар олар ел болашағын айқындау мақсатында өздерінің азаматтық таңдауын жасамақ ниетте бізде әзірге осы студия алдағы уақытта алдағы шығарылымдарда біз облыс бойынша аумақтық референдум комиссиясынан сіздермен тікелей байланысқа шығатын боламыз жаңалық күтіңіздер шығармашылық техникалық топқа рахмет бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім бекзат есқалиев болатын жаңалықтарымызды жалғастырамыз